Областта милиция қызметкері Сейлхан Өмірсейдевті еске алуға арналған мемориалдық тақта ашылды. Ескерткіш тақта Шалақын ауданының орталығы Сергеевкадағы Даңқ аллеясынан орын тепті. Милицияға лейтенанты Сейлхан Өмірсейдев социал колхозында дүниеге келіп, кіндік қаны тамған жерде 30 жылға жоқ учаскелік инспектор болып еңбек еткен. Құқық қорғау саласына өмірінің 40 жылға жуығын арнаған тәртіп сақшысы қылмыспен күреске және құқық бұзушылықтың алдын алу ісіне зор үлес қосқан. Зайыбымен 3 жыл тәрбиелеген, оның екеуі әке жолын жалғастырған. Бүгінгі шараның тәрбиелік мәні зор дейді ескерткіш тақтаның ашылуына қатысқан сала ардагерлері. Жастар тарихты білет, қызметіне адал болған жандарды үлгі тұтады.